Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум, ең күшті және де ең керемет, ең топовый подписчиктер, қалайсыздар? Бүгінгі біздің видеомызда жаңа рубрика, яғни қазір біз социальный эксперимент жасайтын боламыз. Яғни қалай? Яғни біз қазір барлық ютуберлерге, барлығына емес, енді кейбір таныс ютуберлерге сұрақ қоятын боламыз, садақа үшін қанша теңге шығара аласың деп. И біз және де ютуберлердің қанша теңге шығара алатынын білетін боламыз. Яғни ол жай ғана осы видеода ғана білінетін болады. Өйткені басқа кездер олар басқа ақша шығарады. Сондықтан да кейбіреу аз беріп қалды деп сіздер ренжіп қалмаңыздар. Ал біз бұл жай ғана социальный эксперимент болғандықтан ұят болмас үшін шынымен де Каспи Голдтан шынымен де садақа жасаған болатынбыз. Ал сіздерге жақсы көрулеріңізге тілектеспін. Видеоға лайк басып тез арнаға тіркеліп, өйткені біздің каналда 40,000 подписчик болды. Енді біз тез 50,000 болсақ, солай 100,000-ға да жетеміз. Барлықтарыңызға көп рахмет. Шалзе. Қалай жағдай? Короче, бізде бүгін былай болып жатыр. Ютуберлер болып, жиналып, садақа ақша салайын деп жатырқ та ше. Сен дәл қазір маған Кивиға, либо Каспиға қанша теңге жібере аласың? Шалзе. Қай менде қанша бар? Көрсек. Этой ночью Что там? Ханча варекин? Ой, шахында Каспи ма шығарған ем. Каспидан жартылып кетті. Кивида 16,000 алды. Бер алам, егер таза не олса ше, тексеріліп алып салсаңдар. 16,000 теңге ма? 16,000 теңге ғой, е? Жазы, шығайда аудардың қажет жоқ. Бұл жай ғана социальный эксперимент болған. Саған көп рахмет. А душ. Давай. Ой, талдаса. Ой, талдаса. Ал енді мінекей біздің очередь Ерохаға келіп жетті. Ероха, салам алейкум. Уағалейкум ассалам. Ероха, бүгін бізде мынандай бір ой болып жатыр, яғни ютуберлер болып жиналып, садақаға ақша салайын деп жатыр. Дәл қазір сен садақаға қанша теңге бере аласың? Сол сумманы сен маған Кивидан немесе Каспидан жіберуің керек. Мен соны апарып салам. 7,000 теңге бар ғой, 7,000. 7,000 теңге ма? Давай онда маған аудар. Де, ойнап айтам, аудармай қой. Сонымен біздің Ероха бүгін 7,000 теңге садақаға аударады екен, аудармай қой. Бұл жай ғана социальный эксперимент болған. Саған көп рахмет. Ол хорошо. Енді Елдар, салам алейкум, енді саған келді очередь. Алейкум салам, братишка. Қалай братишка, ты шо, совсем еже, бүгін андай видео бақнамаймыз. Так, Елдар, сонымен сен садақаға қанша теңге бересің? Ол ақшаны дәл қазір сен ойланып айт, өйткен дәл қазір сен оны маған Кивиден аударатын боласың. Немесе Каспи. Кто так какой? 250 теңге десе, ой. Давай, айтсай тез. Менде дәл қазір 3650 ақ теңге бар кеше. Сон 3650 теңге ма? Көп болса мен беретін едім. Серьезно айттым қазір, кімге беремін? Болды. Только сол ғана. Давай. Эй, ойнап айтам, Кивиға жібермей қой. Өзіңде қалай берсін. Бұл жай ғана. А, онда 30,000 ғой, онда. Болды, болды, айтып қойдым. Бұл просто социальный эксперимент. Эй, брат, серьезно? Менде қазір Кивида 30,000 болса же, салатын. Болды, жоқ, болды, бітті. Ал мінекей біздің очередь Мелзи, яғни қазіргі Асылжан каналының владельца. Мелзи. Ассалаум алейкум. Ассалам. Сонымен бүгін бізде мынандай бір жиналыс болып жатыр, яғни ютуберлер болып жиналып, садақаға ақша жинап жатыр. Сен садақаға қанша ақша шығара аласың? Ол сумманы сен маған қазір Кивидан немесе Каспидан аударасың. Менде қазір Каспиде ақша бар, бірақ өзіме, бірақ егер де садақаға болса бере аламын, 5,000 теңгедей бере аламын, иә. 5,000 теңгедей. Болды, бүгін бізде Мелзи 5,000 теңге жіберетін болады. Бере аласың. Аха, все. Мелзи, бұл жай ғана социальный эксперимент болған. Ешқандай ақша жібермей қой. Саған көп рахмет. Давайте. Привет, Пунтарка. Бізде, в общем, былай болып жатыр. Ютуберлер болып жиналып, садақаға ақша салайын деп жатырқ та, сен ақша шығара аласың ба, және де қанша теңге жібере аласың? Иә, әрине 20,000 теңге шығара аламын. Анель, ешқайда жіберудің қажеті жоқ. Бұл жай ғана социальный эксперимент. Саған көп рахмет осылай қатысып жатқаныңа. Мәу! Давай. Біз ютуберлер болып ше, короче, ақша жинап жатырқ та садақаға. Сенде дәл қазір қанша теңге бар, немесе қанша теңге жібере аласың маған Кивидан либо Каспидан? Менде 150 рубль бар. 150 рубль жібере аласың ба? Давай.
Все, дукат жібермей ақ қой, короче. Бұл жай ғана социальный эксперимент болған. Рахмет саған көп-көп. Давай. Ой-ой, не болып қалды? Азы қалды ма? Зев, короче, бізде мынандай жағдай болып отыр да. Ютуберлер болып ақша жинап, садақаға ақша салайын деп жатыр да. Сен дәл қазір маған Киви-ға немесе Каспи-ға қанша теңге жібере аласың садақаға? Мен қазір ма? 10,000 теңгеде бар, 10,000 теңге жіберейін ба? 10,000 теңге жібере аласың ба? Өзімде 10,000 теңге ғана бар болды, барлық. Еші колледжін ақсатты, оспан төлеу керек. Красавчик, Зев, ат дүші. Бұл жай ғана социальный эксперимент болатын, саған көп-көп рахмет, қасыған үшті. Мен 10 теңге деп ойлап отқан мен. Ша, давай. Жоқ. Сәлем, Найманка. Бізде мынандай тема болып жатыр. Ютуберлер болып жиналып, садақаға ақша салайын деп жатыр да ше. Сен қанша теңге шығара аласың? Менде 90,000 кәсіпкерде бар, саған 10,000 жіберейін. Жо-жо-жо, ойнап айтамын, ат-душ. Ешқайда жіберудің қажеті жоқ. Бұл жай ғана социальный эксперимент болған. Жарайды, пока. Бека. Ау. Бүгін бізде, короче, мынандай тема болып отыр. Ютуберлер болып жиналып, садақаға типа ақша салайын деп жатыр да. Дәл қазір сен қанша теңге жібере аласың маған Киви-ға либо Каспи-ға? Мен де құдайға қайтайын 500 ақ теңге тұр неге турнирға деп Аллах. В общем, тауып көремін. Тауып көресің ба? Иә. Ну, примерно қанша теңге таба аламын деп ойлайсың? Мен данный момент болмай тұр ғой просто. В общем, ученик бүкіл ақша шапты. Ну енді ойлап көрші, қазір анадан сұраймын, ананың қарыз алғанда анау мынау дегенде бір там 1,000-2,500 теңгедей жібере аласың ба? Шықпайды жігіт. Қанша шығады енді айтсай? Менде барынша тауып көремін ғой. Енді ну примерно айтшы, примерно. Енді білмеймін ғой, бергенін сұраймын ғой қарызға. Жоқ, енді 1,000 теңге, 1,000 теңге там таба аласың ғой 1,000 теңге. Тауып көремін 1,000 теңге. Все, рахмет Бека саған көп-көп. Бұл жай ғана социальный эксперимент болған. Яғни ешқандай да аударудың қажеті жоқ. Көп-көп рахмет. Давай. Давай. Ал мінекей біздің кезек енді хэштег изит дейтін ютуберге келіп жетті. Хэштег изит қара, бізде ютуберлер болып ақша жинап, садақаға ақша салайын деп жатыр. Сенде дәл қазір қанша бар, және де қанша сумма сен қазір садақаға бере аласың, сол сумманы сен маған Киви-ден немесе Каспи-ден жіберуің керек. Сендер қанша жіберіп отырсыңдар негізі? 10,000, 20,000. Данный момент қазір менде жоқ, реально. Сонымен бере алмайсың ба? Беруге тұрсам, реально қалғанша қоямын негізі. Дәл қазір беруің керек. Дәл қазір ма? Иә. Күтті, мамадан сұрап келейін дейді. Айтсай, қанша бересің, берсе беретінің не? Астына тығып бәрі. Данный момент реально жоқ. Бар сенде, білем, шығарсаң ана тығып қойғандардың бәрін. Жоқ, реально менде интернетке төлеуім керек қой 5,000. В общем, габа 0 дейсің ғой, иә? Иә. Рахмет хэштег кз. Бүгін бізде социальный эксперимент болған. Ешқандай ақша жіберудің қажеті жоқ, жай ғана эксперимент болған. Қатысқан саған көп-көп рахмет. Давай. Мэфл. Қалай жағдай? Мэфл, короче, бізде мынандай тема болып отыр. Ютуберлер болып жиналып, садақаға ақша салайын деп жатыр, да? Сен дәл қазір маған Киви-ға либо Каспи-ға қанша теңге жібере аласың? Садақаға? Иә. Мен апарып саламын да, короче. Қазір күзетші. Қаралайын. Көр. Счетын көрудің ма? Тыныш. 2,000 теңге бере аламын. 2,000 теңге? Все, давай. Аз да болса, көп те көресің. Жоқ, нормально. Мэвл, короче, ешқайда жібермей қой. Бұл жай ғана социальный эксперимент болған. Қанша ютубер, қанша типа бере алады деген сияқты ғой. Рахмет саған, көп. Давай. Ал мінекей құрметті көрермендер, достар, біздің видео өз мәресіне де келіп жетті. Егер де сіздерге видео ұнаған болса, давай тез лайк басайық. Бүкіл ютубердің берген ақшасын қосатын болса 74,650 теңгені құрады. Бұл өте керемет көрсеткіш. Давайте тез видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, келесі видеоларда кездескенше. Барлықтарыңызға пока, чао!